Қытайда соңғы тәулікте коронавирусты жұқтырудың 11 дерегі тіркелді. Олардың барлығы шетелден келген адамдарды анықталған. Ал Бейжіңде 40 күн бойы дертті жұқтыру оқиғасы тіркелген жоқ. Қаладағы қоғамдық көлік қалыпты жұмысына оралып жатыр. Жалпы шаһарда 30 мыңға жуық автобус қатынап, метроның 23 желісі мен 405 бекеті бар. Метро мен автобусқа кіргенде бетперде тағу міндетті. Метроға кіреберісте әлі де дене қызу өлшенеді, ал автобустар мен вагондар үнемі дезинфекциялады. Жалпы қала тұрғындары қоғамды көлікпен жүруді қауіпсіз санайды. Үкімет қоғамдық көлікте қауіпсіздік мәселесіне тиісті көңіл бөліп келеді деп санаймын. Өзімді қауіпсіз сезінемін. Метроға кіргенде дене қызуын өлшейді. Бәрі бетперде тағып жүр. Мүмкіндігі болса, әлеуметтік арақашықтықты да сақтайды. Дегенмен қала билігі автобустар мен метрода халық санын азайтуды тырысып келеді. Егер бұрын Бейжіңде жекеменшік көлікпен жүруге шектеу болса, қазір ол алынды.